Kazakistan halkına, barlık azamatlara ülken rahmet. Sizlerin niyetleriniz için, tilekleriniz için, dualarınız için, badalarınız için. Ауыз біршілігіңіз мықты болсын. Жеңістікке жете. Біз біршілдіміз. Жігіттерден үлкен сәлем. Сана отыр бағана. Аз қалды деп, бір жарым сутка, екі сутка ма деп. Енді үш жыл отырып шығамыз деп отырғай оларда. Образование алсақ па дейді, жай отырмай үш жылда. Соны айтып жатыр. Қысқа дайындалып жатыр, қыстық киімдер керек енді деп. Кітап оқып жатыр, денсаулықтарын күтуде. Сол енді қазақ халқы біздің өзіміздің отанымыз өзіміздің қолымызда. Осы сөзден өздеріңіз ары қарай бір тәжірибе жасай беріңіздер. Айтарым осы.